құртқан үшін. Оны біз кеудемізге тағып жүрдіңізші. Біз оны бәрін білмейміз. Білмейді көбісі, тарихты білмейді ғой. Түсін ба? Оның үшін жаңағы совет үкіметі келді, коммунистер келді, қазақтарды көтермеңдер, қазақты нетіп отырыңдар. Содан қазақтың ауызбірлігі жойылып кетті. Сосын Столыпин 1903 жылы мемлекеттік үкіметтің бастығы болғаннан кейін төрағасы. Ол Николай II айтқан императорға: государь, давайте бунтующие, нестабильные российские районы жители переселим в азиатские, киргиз-кайсакские земли. Пусть они там усмиряют киргиз-кайсаков. Сосын Николай II патша заң шығарды. Заң бойынша қазақтарды жерінен алып қойды, тұрмыс жағдайын нашарлатып қойды. Анда көшіп келген адамдар жерді емін-еркін ала береді, салықтар төлеуден босатты. Міне целинниктердің бәрі солай келді ғой. Жарлықтың астында жазылып тұр: действие данного царского указа не распространяется на лиц киргиз-кайсакской национальности. А 54 жылы нені қабылдаған кезде жаңа біріккен закон о Совета министров при Верховном Совете СССР и ЦК КПСС об освоении целинных залежных земель ішінде жазылып тұр: целинники освобождаются от уплаты налогов, целинникам предоставляются льготы, целинникам предоставляются избранные специальности. А астында жазылып тұр: действие данного постановления не распространяется на лиц казахской национальности. Себебі ана целинниктер жеңілдіктер алды ғой, ақшалай көмек алды. Бірақ Украинада, Россияда, Германия, басқа жерде жүрген қазақтарға ана заң қолданбайды. Қазақтарға қолдануға жағдай бермейді. Ол да бір ойластырылған нәрсе. Қазір сол қайталанып жатқан жоқ па қазір Қытайдың несімен? Жоқ, қайталанып жатыр. А оның түбі неде жатыр? 1845 жылы император Александр 3 заң қабылдады. О запрещении проживания киргиз-кайсаков по берегам крупных озер, рек и морей ішінде жазылған: Каспий, Волга, Иртыш, Урал, Балқаш, Аралды бәрінде жазды. Тіпті кішкентай өзенгедер дейді. Запретить киргиз-кайсакам занимать должность высшего волостного. Болыстан жоғары қазақ болған жоқ. Запретить киргиз-кайсаков преподавать точные науки: физику, математику, химию. Содан міне қазақтар топас болып, маңғұрт болып қалды. Білім жоқ. Сен қарап отырсаң, совет үкіметі заманында барлық қазақтың ауылдары облыстардың орталығынан жоқ дегенде 200-300 шақырым жерде тұрады. Су жоқ жерлерде. Сонда қазақтың бүкіл онкология ауруымен бәрін ауырған қазақтар. Барлық облыстардың онкология ауруханаларында жатқан кілең қазақ еді. Науқастанып кеніс болған. Орыстар ауырған, туберкулезбен ауырған кілең қазақтар еді. Неге? Себебі онда су таза емес, ауа таза емес, топырақ, құм, сапалы дәрігерлік жәрдем көмек жоқ. Тәжірибелі дәрігерлердің өздері де жоқ. Сен ояққа кім барады? Ана 500 шақырым жер жүрмес деу. Қай дәрігер бар? Ешкім көрмейді. Кәдімгідей геноцид жүрген екен ғой. Геноцид таза. Орыстар таза қинады ғой қазақты. Таза қанға не шадыр бұлдырға салды ғой. Сол себептен міне қазақ құл болып кетті. Қазіргі күні мына интеллигенция деп жатқандар зиялы қауым. Қорқақ бәрі. Олар жандар тәтті. Олар артық сөйлеуге қорқады. Ауыздарын ашу қорқады. Жыбырлауға қорқады. Маған мысалы айтады: "Аға, қалай қорықпайсыз сөйлейсіз?" Маған не істейді? Махамбет 32 жасында өлді. Кенесары 45 жасында өлді. Сырым мен Исатай 54-52 жасында өлді. А мен қай жерім артық олардан? Мен де солардың қатарына барып өлермін. Бір Құдай не бұйырды, сол кезде мен де кетермін. Сондықтан мына зиялы қауымдар бізде ұлы сөзді ұят жоқ, көргеністік жасап, ауыздарын аша алмай, тып-тыныш жүр. Тек өздері нанын